Сабақтың мақсаты: шабуылдағы сарбаздың іс-әрекеті туралы жалпы мағлұмат беру. Шабуылдағы сарбаз бөлімше командирінің тапсырмасы бойынша жауынгер бөлімше мен взвод шабуылының объектісін және шабуылдағы қарсылас қимылын, шабуыл бағытын, бөгеттерден өту тәртібін және шабуылдағы қозғалысты нақты түрде елестете алуы тиіс. Осыдан кейін жауынгер мыналарды: қарудың жарамдылығы және оны ұрысқа дайындау, оқ-дәріні болуы, жеке қорғаныш құралдары мен жабдықтардың болуын және жарамдылығын тексереді. Шабуыл басталғанға дейін қажеттілікке байланысты жауынгер қарсыласқа атыс жүргізеді. Шабуылға дайындау пәрмені бойынша ол қаруын оқтайды, гранаталарды дайындайды. Шабуылға алға пәрмені бойынша ол оқпанадан тез секіріп шығып, жүгіріс пен немесе жылдам адыммен алға қозғала бастайды. Мотоатқыштар бөлімшенің шабуылдағы тізбегі: қарсылас иеленген орға 25-30 метрге дейін жақын келген жауынгер өз қаруын сол қолына ұстап, орға қол гранатасын лақтырады. Қарсыластың төмен ұшқан ұшақтарын ату тәсілдері: ядролық жарыс ұшқынын байқаған сәтте жарысқа қарама-қарсы жаққа басын қойып, бетті жерге қаратып, тез арада жата қалу керек. В составе своего отделения. Задача на наступление поступает от командира. Обязанности солдата в бою заключаются в уяснении ориентиров, состава, положения, а также характера действий противника. Также каждый военный должен выявить местоположение огневых средств соперника. Потом он обязан определить свою задачу, найти цели для поражения. Перед этим каждый солдат проверяет наличие тех или иных боеприпасов, а также исправность оружия, готовит его к бою. Если подготовка ведется к наступлению, которое будет ночью, то нужно внимательно ознакомиться с местностью, запомнить опознавательные знаки, которые помогут ориентироваться в темное время суток. Подготовка к атаке. Все вышеописанные действия осуществляются для того, чтобы поражение противника было проведено успешно. За наступлением следует атака. До объявления командиром о ее начале военные не должны покидать свое место, и обязанности солдата в бою до атаки заключаются в ведении огня по противнику. Как только солдат услышит «отделение приготовиться к атаке», он должен быстро совершить несколько действий. Во-первых, дозарядить оружие и подготовить гранаты. Во-вторых, присоединить к автомату штык-нож и установить прицел. В-третьих, закрепить предметы снаряжения таким образом, чтобы те не мешали его движению. Когда командир произносит «отделение в атаку вперед», солдат покидает свое убежище. Обязанности солдата в бою в данном случае быстро, одновременно с другими солдатами, отреагировать на приказ, выскочить из окопа, после чего следовать за танком. Атака. Это один из самых ответственных этапов. Обязанности солдата в бою, в атаке, крайне важны, так как от того, насколько хорошо он с ними справится, зависит итог противостояния. Итак, при движении к цели каждый военный должен равняться по передним и держать определенный интервал. Параллельно этому он обязан из оружия уничтожать огневые средства соперника, особенно противотанковые. Также солдат должен быть готов указать боевой машине самые опасные цели, которые больше остальных мешают продвижению их отделения. Когда боец приблизится к окопам, занятым противником, он должен метнуть туда ручную гранату. Расстояние до убежища соперника должно составлять около 30-35 метров. Если есть уцелевшие враги, то военные уничтожают их огнем в упор или ручными гранатами, при этом продолжая двигаться в заданном направлении. Таковы правила поведения солдата в бою. Оқу сұрақтары: жауынгер командирдің тапсырмасын алған соң нені білу керек? Шабуылға дайындал. Шабуылға алға пәрмені берілгенде жауынгердің іс-әрекеті. Ядролық жарыс кезінде жауынгердің іс-әрекеті. Назарларыңызға рахмет.